кәсіби мерекесінде 100-ге жуық ақтөбелік ұстаз марапатталды. Облыс басшысы ерен еңбегімен ұрпаққа өнеге болып, ұлт мақтанышына айналған педагогтарға Ыбырай Алтынсарин төсбелгісін табыстады. Салтанатты шараға облыстың түпкір-түпкірінен арнайы шақырылған ардагер ұстаздар мен жас мамандар қатысты. Қайсар Құлымов облыстағы мамандандырылған физика-математика лицей-интернатының мұғалімі. Шәкірттерін қазақ тілінің құрылым құдіретімен таныстырып, ұлттық әдебиеттің жауһарлары мен сусындатып жүргеніне 30 жылдан асқан. Өскелең ұрпақты оқыту мен тәрбиелеу ісіне қосқан үлесі үшін Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталды. Бүгінгі күні оқушыларға қаншама жақсы тәлім тәрбие беріп, саналы ұрпақты өсіріп, олардың өлшеусіз еңбек етіп жатқандығы барлығымызға мәлім. Мен бүгінгі осы ұстаздар мерекесінде барлық әріптестерімізге еңбек жолындағы жақсы нәтижелерге қол жеткізуіне тілектестігімді білдіремін. Ақтөбе облысында 433 мектеп бар. Білім мен тәрбиенің талбесігіне айналған оқу ордаларында 26 мыңға жуық ұстаз еңбек етеді. Облыс басшысы педагог мәртебесін мерейлі ету мақсатында өңірде барлық жағдай жасалып жатқандығын жеткізді. Мәселен, қазірдің өзінде ондаған жаңа ғимарат салынып, қажетті материалдық техникалық жарақтармен қамтамасыз етіліп жатыр. Жалпы Ақтөбе облысында да бірқатар жұмыстар атқарып келеміз. Президент бастамасымен жайлы мектеп, жалпы мына үш ауысымдық және апат жағдайда мектептердің толықтай жою мәселесі. Біздің келер жылда биыл біраз мектептер тапсырамыз. Жалпы 14 мектеп тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Мерекелік іс-шарада мәртебелі мамандықтың үздіктері Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісімен, ал білім беру саласында 40 жылдан астам тер төккен аға буын еңбек ардагері медалімен марапатталды. Сондай-ақ дәстүрлі облыстың үздік ұстазы мен құрметті ұстазы байқаулары жеңімпаздарының есімдері жария етілді. Мансұр Исхожин, Болатбек Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе, хабар.